12 жасқа толған балаларға арналған. Жүзден жүйрек, жүзден жүйрек, жүзден жүйрек. Арма қадірлі көрермен, білім жолында кемелденгеннің кемері де шығар биігі де өзгеше әрине. Ал ондай жанның қазақ елінің жарқын болашағы үшін берері де қазақ еліне ұсынары да көп әрине. Ал бүгінгі жүйріктерімізден біз қандай үміт күтеміз, оны алдағы уақытта білетін боламыз. Маңғыстау арнасында жүзден жүйрік зияткерлік сайысы біз бастаймыз. Құрметті көрермендер, бүгінгі жүзден жүйріктің кезекті апталық ойынына келген қатысушыларымызбен таныс болыңыздар. Мен Сұлтан Ермұхан, IT мектебінің 11-ші B сынып оқушысы. Өмірлік ұстанымым алға қойған мақсатқа жету. Мен Мұзабай Ақнар, Жетібай ауылының номер 3-ші орта мектебінен келіп тұрмын. Өмірлік ұстанымым әр сәтті бағалай білу. Мен Батыр Бауыржан, Налы ауданы номері 1-ші жалпы білім беру орта мектебінің 11-ші А сынып оқушысы. Өмірлік ұстанымым алға қойған мақсатыма жету. Мен Омарғали Нұрбақыт, Қарақия ауданы Жетібай ауылы нөмірі 4-ші жалпы білім беретін мектептің 11-ші сынып оқушысы. Өмірлік мақсатым еңбек, бәрін жеңбек. Құрметті көрермендер, қатысушыларымызбен таныс болдық. Ендеше бастаймыз. Қатысушылар дайынбыз ғой, иә? Иә. Көңіл күй жақсы. Иә, жақсы. Жарайсыңдар? Ендеше бастаймыз. Жалпы ойын 4 кезеңнен тұрады. Көкпар, бәйге, полиглот және аламан. Алғашқы кезең көкпар. Көкпарда сіздердің назарларыңызға 10 сұрақ қойылатын болады. Сол сұрақтарға жауап беру арқылы ұпай жинайсыздар. Әрбір дұрыс жауап 10 ұпаймен бағаланады. Және де берілген сұраққа бір қатысушымыз дұрыс жауап бере алмай қалса, қарсыластар сіздерде мүмкіндіктер бар бір рет жауапты айтуға. Түсінікті ғой ереже, иә? Алдарыңыздағы тетікті басу арқылы жауап бересіздер. Оны ұмытпайық. Сәттілік тілеймін. Бастаймыз. Көкпар кезеңінің алғашқы сұрағы мынадай. Сөйлесе қызыл тілдің шешені буыршынның бұта шайқар азуы деп өзін өзі таныстырған қай жырау? Әдебиетті еске түсірейік. Шоқи жырау? Жоқ, дұрыс емес. Бұқар жырау? Жоқ, деп мұхан дұрыс емес. Бауыржан менен Ағнұрда құсқа бар ма? Қаз туған. Келесі сұрақ. Қызылорда облысындағы мұнай кен орны. Қызылорда облысындағы мұнай кен орны. Жауап бар ма? Құм көл деген кен орны. Білеміз ғой ә негізі. Ұмытып қалдық па? Келесі сұрақ. Сыйыт дәстүрі дегеніміз не? Сыйыт дәстүрі деген қандай дәстүр? Сыйыт дәстүрі. Жауабын айтайын. Марқұмның атынан киім үлестіру сыйыт дәстүрі деп аталады екен. Біліп жүрейік. Келесі сұрақ. 1783, 1797 жылдар аралығында болған көтерілісті басқарған кім? Нұрбақыт, иә? Сырым Датұлы. Дұрыс, жарайсың. Сырым Датұлы. Келесі сұрақ. Мойнына бұршақ салу деген қандай ырым? Мойнына бұршақ салу деген қандай ырым? Жүк түсу дейтін емес па? Жоқ, Ермұхан дұрыс емес. Мойнына бұршақ салу деген қандай ырым? Нұсқа жоқ сияқты қатысушылар. Ертеде баласы жоқ адамдар мойынға бұршақты бала тілегенде ғана салған екен дейді. Келесі сұрақ. Түркі тілдес халықтарға ортақ аңыз кейіпкері. Түркі тілдес халықтарға ортақ аңыз кейіпкері кім? Қожа Насыр. Келесі. Ежелгі кезеңдегі бір тұтас құрлық. Ежелгі кезеңдегі бір тұтас құрлық. Географияны еске түсірейік. Я, Бауыржан. Лавразия емес. Жоқ. Ежелгі кезеңдегі бір тұтас құрлық. Бір тұтас болған. Жердің аты ма? Құрлықтың аты.
Пангея. Пангея құрылғы. Келесі. Суп сөзі қай тілден алынған? Суп сөзі. Таяу маң деген мағынаны білдіреді. Я, Бауыржан? Грек тілінен. Жоқ. Дермұхан? Суп. Қай сөзі қай тілден алынған? Парсы. Жоқ. Я, Ағнұр? Латын тілінен. Дұрыс, латын тілінен алынған. Келесі сұрақ. Атмосфераның ауа тығыз болған ең төменгі қабаты? Бауыржан? Тропосфера. Дұрыс. Тропосфера. Соң сұрақ тоқиымын көкпардағы. Батыр Баян поэмасының авторы кім? Әдебиеттен еске түсірейік. Батыр Баян поэмасының авторы кім? Білмейміз бе? Мағжан Жұмабаев. Құрметті көрермендер, көкпар кезеңі бойынша қатысушыларымыздың ұпай сандарымен таныс болайық. Ағынұр, Бауыржан, Нұрбақытта 10 ұпайдан, Ермұхан бұл кезеңде ұпай санын жинай алмады. Келесі кезең бәйге. Құрметті қатысушылар, ойынымыздың екінші кезеңі бұл бәйге деп аталады. Бәйгеде сіздердің назарларыңызға экранда 6 ұяшық ұсынатын болады. 10, 20, 30, 40, 50, 60 ұпайларымен бағаланған. Және де ондағы жасырынған тапсырмаларды тапсаңыздар, сәйкесінше сол ұпайға ие боласыздар. Ал егер де сіздер таба алмай қалсаңыздар, келесі мүмкіндікті қарсыластарыңызға береміз. Бір реттен жауап беруге мүмкіндіктеріңіз бар. Ендеше ереже түсінікті болса бастаймыз. Ұпай саны бойынша бізде Ағнұр, Бауыржан, Нұрбақыт екен бірдей ұпаймен келе жатқан. Ендеше ретіміз, рет бойынша Ағнұр бастайды. Қай ұяшық Ағнұр? 50. 50-ші ұяшық, иә? Ағнұр мұқият тыңдайық. Тоқым қағар деген не? Бала жатқа келген кезде тайын мінгізу ма? Жоқ. Жауап жоқ сияқты. Жауабы қазақтың ескі дәстүрі бойынша жас жігіт алғаш рет жолаушылап жүргенде берілетін жолаяқ, яғни кәде. Алыс жолға кеткен жігіт аман есен келсін, тоқымы жерде қалмасын деген жақсы тілек білдіруге байланысты берген. Яғни кәделердің бірі. Қазақтың есте сақтап жүрейік, біліп жүрейік. Келесі Бауыржан. 30-ды көрейік. 30-ды көрейік, иә? Қасым Аманжоловтың өзі сыр деп те атап, жас ұрпақпен ашық сөйлесіп, мақсат мүддесін қуаныш сүйінішін ортаға салып сырласқан өлеңін қалай атайды? Бауыржан? Жауап жоқ. Жауап жоқ, иә? Қарсыластарда жауап бар ма? Жауап жоқ сияқты. Өзім туралы деп аталған екен. Келесі Нұрбақыт қай ұяшық? 40. 40-ыншы ұяшық. Скандинавия көлдерін атаңыз. Білеміз бе көлдерін? Скандинавия көлдері ма? Скандинавия көлдерін атаңыз. Нұрбақытта жауап жоқ сияқты. Қатысушылар. Венерн, Веттерн деген көлдер екен. Келесі Ермұхан қалды. Қай ұяшық Ермұхан? 60. 60-шы ұяшық. 1513 жылы дүниежүзінің картасын жасаған кім? 1513 жылы дүниежүзінің картасын жасаған кім? Ермұхан? Білеміз бе? Қатысушылар? Гумбольдт. Жоқ, Нұрбақыт дұрыс емес. Магеллан. Жоқ. Пири Рейс деген қалым екен. Осымен бәйге кезең өз мәресіне жетті. Қатысушыларымыз бұл сайыста өкінішке орай бірде біреуі ұпай сандарын жинай алмады. Келесі кезең полиглот. Қатысушылар, мінекей полиглотқа келдік. Бұл кезеңде сіздердің назарларыңызға мақал-мәтел ұсынылатын болады әрқайсыңызға жеке-жеке. Ондағы белгілі бір сөз түсіп қалады, сол сөзді табамыз.
және де орыс және ағылшын тіліне аударатын боламыз. Дұрыс жауаптың барлығына да нақты жауап берсеңіздер, 30 ұпайға ие боласыздар. Түсінікті ғой, иә? Егер жауаптарыңыз жоқ болса, қарсыластарға мүмкіндік беріледі. Ереже түсінікті болса бастаймыз. Ұпай саны бойынша бізде сол Ақнұр Бауыржан Нұрбақыт екен. Ақнұр, өзіңнен бастаймын. Дайын болайық, мынадай мақал мәтел. Батыр туса ел ырысы, не жауса жер ырысы. Жаңбыр жауса жер. Дұрыс, батыр туса ел ырысы, жаңбыр жауса жер ырысы. Иә? Дождь. Мхм. Ағылшын тілінде. Иә. Жауап бар ма? Жоқ. Иә, Нұрбақыт. Рейн. Дұрыс. Келесі. Бауыржан. Мұқият тыңдаймыз. Адам ойға тоймас, не қойға тоймас? Адам ойға тоймас, не қойға тоймас? Бауыржан? Иә? Бай. А? Ермхан? Қасқыр. Дұрыс. Адам ойға тоймас, қасқыр қойға тоймас. Логикаға сүйенсе өте оңай мақал ғой, Бауыржан. Неге білмей қалдық? Ермхан, жарайсың, иә? Ағылшын және орыс тіліндегі аудармасын айтайық. Вок. Ағылшын тілінде. Я, Ақнұр. Волф. Волф. Дұрыс. Келесі бізде Нұрбақыт. Нұрбақыт, мұқият тыңдаймыз. Оңай табылған не, оңай кетеді? Олжа. Оңай табылған олжа, оңай кетеді, иә? Олжа орысшасы. Орыс тілінде қалай? Білмейміз, иә? Ағылшын тілінде. Жарайды. Қатысушыларға кезек берейік. Орыс тілінде добыча. Дұрыс. Ағылшынша білмейді. Ағылшынша білмейсің. Нұсқа бар ма Ақнұр мен Ермұханда? Жоқ. Ағылшын тілінде бути. Ермұхан, дайымыз ба? Дайымыз. Мынадай мақал мәтел. Жалғыз ағаш не болмас, жалғыз кірпіш қорған болмас. Иә? Жалғыз ағаш тау болмас. Жоқ, дұрыс емес. Тағы қарсыластар. Бауыржан. Орман болмас. Дұрыс, иә. Орыс тілінде лес, ағылшынша forest. Дұрыс, жарайсың. Құрметті көрермендер, полиглот кезеңі бойынша қатысушыларымыздың жинаған ұпай сандары мынадай болды. Ермұхан мен Нұрбақытта 20 ұпай, Ақнұрда 30 ұпай, Бауыржанда 40 ұпай. Келесі кезең Аламан. Аламан кезеңінде ұпай саны бойынша Бауыржан екен алда келе жатырған. Бауыржан, өзіңнен бастаймыз. Қазір назарларыңызға, әрқайсыңызға жеке-жеке 15 сұрақ оқылатын болады. 30 секунд ішінде әрбір дұрыс жауап 50 ұпаймен бағаланады. Егер жауапты білмесеңіздер, уақытты тиімді пайдалану үшін келесі деп айтуды ұмытпаймыз. Жарай ма? Ереже түсінікті болса бастаймыз. Бауыржан, дайымыз ба? Иә. Сәттілік. Ащысай мен Мырғалымсай қандай кен орындары? Келесі. Сәбит Мұқановтың 1917 жылы жазылған алғашқы өлеңі? Келесі. Қазақстанда ұзындығы 1000 километрден асатын өзендер саны? 300-ден астам. Наурызым қорығы қай облыс аумағында? Алматы. Екі қабырғасы тең болатын үшбұрыш? Тең бейлі үшбұрыш. Қалжа деген не? Келесі. Зауал, қатерлі шақ деп ырымдайтын кездің жабырқау көрінісін бейнелеген Құнанбайдың өлеңі? Келесі. Келесі қатысушымыз Ақнұр. Дайымыз ба Ақнұр? Иә. Бастаймыз. Мұқият тыңдап шапшаң жауап беруге тырысайық, иә? Сәттілік. Әлемдегі ең кіші құс? Канары. Бер төбешіктері қай жерде таралған? Келесі. Гризли аю қай материкте кездеседі? Келесі. Ақнұр мен Көкнұр қай қаланың маңында қосылады? Келесі. Қазақстанда ұзындығы 1000 километрден асатын өзендер саны? Келесі. Каспийде құятын судың 80% қай өзенге тиесілі? Жайық. Кемпірсай және Дөң кендерінен қандай руда өндіріледі? Келесі қатысушымыз Нұрбақыт, кезек өзіңде. Дайынбыз ба? Иә. Уақытты тиімді пайдаланып 30 секундта біршама сұраққа дұрыс жауап беру және ұпай жинауға тырысайық, иә? Сәттілік, Нұрбақыт.
Гибралтар боғазының ені қанша? Келесі. Қазақстан Өзбекстан мен шекарасының ұзындығы қанша? Келесі. Саяхатшы Тур Хейердалдың ұлты қандай? Келесі. Каспий маңы ойпатының негізгі байлығы? Мұнай. Шеңбердің центр арқылы өтетін хорда? Келесі. Жылу жинау дегеніміз не? Жылу жинау ағайынның көмектесу. Көркем шығармада суреттелген табиғат көрінісі қалай айтылады? Пейзаж. Тугела сарқырамасының биіктігі? Келесі. Құлтайтай жырдағы кейіпкер? Келесі. Барлық қырлар тең тік төртбұрыш параллелепипед? Келесі. Төртінші қатысушы Ермұхан, кезек өзіңде. Дайынбыз ба? Иә. Дайын болсақ бастаймыз. Сәттілік. Ежелгі адамдардың тұңғыш баспаналары? Үңгір. Асан атына қайғы деген сөздің тіркесі айтылуының себебі неде? Білмеймін. Келесі. Қосөзен аралығындағы үлкен атаңыз? Келесі. Мұғалжар тауының биік нүктесі? Келесі. Алтай тауының фаунасы мен флорасына толыққанды сипаттама берген ғалым? Келесі. Тынық мұхитының ежелгі атауы? Тыныш. Алматы қаласында орналасқан әйгілі кондитер фабрикасы? Келесі. Күннің жарығы түсіп жаңбыр жауып тұрған бұлттардың төменгі жағынан көрінетін құбылыс? Ашысай мен Мырғалымсай қандай кен орындары? Мұнай. Әлемдегі ең үлкен материк? Құрметті көрермендер, қатысушыларымыздың жалпы бүгінгі ойын барысында жинаған ұпай сандары мынадай болды. Ермұханда 70 ұпай, Ағнұрда 90 ұпай, Бауыржанда 100 ұпай, Нұрбақытта 180 ұпай. Құрметті көрермендер, апталық ойынның кезекті санында өз мәресіне жетті. Қатысушыларымызды алғыс хаттарменен марапаттайық. Алғыс хат Маңғыстау облысының білім басқармасы мен Маңғыстау телеарнасы ұйымдастырған жүзден жүйрік тележобасында жақсы нәтиже көрсеткен дарынды оқушы Ермұхан Шырдабай марапатталады. Келе ғой Ермұхан, шығармашылық ұжым атынан зор алғыс білдіреміз. Білім жолында жұлдызыңыз жана берсін жастарын. Сондай ақ бүгінгі ойыннан естелік ретінде Абай атамыздың кітабы құтты болсын. Келесі Ағнұр, келе ғой. Дәл осындай мәтінде Ағнұр Мырзабайға да алғыс хатты тарту етеміз. Және ойыннан естелік ретінде Абай атамыздың кітабы құтты болсын. Бауыржан, келе ғой. Бауыржан Батыр, дәл осындай мәтіндегі алғыс хат. Және бүгінгі ойыннан Абай атамыздың кітабы сыйлық құтты болсын. Сіздердің қошеметтеріңізбен ортаға апталық ойынның жеңімпазы Нұрбақыт Омарғалиді ортаға шақырайық. Қошеметтейік. Құтты болсын, Нұрбақыт, жарайсың. Саған да осындай Абай атамыздың кітабын тарту етеміз. Және сертификат апталық ойынның жеңімпазы. Жеңісің құтты болсын. Рахмет. Экранның ар жағында отырған, тақымын қысып отырған өзіңнің ұстаздарыңа, ата-аналарыңа айтар тілегім болса, Мархабат. Осы интеллектуалдық жобаға қатыстырған ұстаздарыма алғысымды білдіремін. Бәйге болған соң біреуі озады, біреуі қалады. Ендеше бүгінгі апталық ойынның жеңімпазын құттықтай отыра, біз сіздермен келесі сенбіге дейін қоштасамыз. Көріскенше аман сау болайық. Жастықтың алауы, жанымның жалауы, жүректің қалауы, жүзден жүйрік, үміттің ұшқыны, ұлаға тосыны, таңдайтын күштіні, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік. Жүзден жүйрік, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік, жүзден жүйрік.
жүзден жүйрек.